Қайырлы күн, есімім Гүлдана Жаналықызы, дәрігер. Бүгінгі айтатыным эрозиялық гастрит. Бұл гастрит дегеніміз, яғни асқазанның шырышты қабатының қабынуы. Ал эрозиялық гастрит сол асқазанның шырышты қабатының бүтіндігінің бұзылуы нәтижесінде пайда болады. Бұның негізгі алып келетін себептері хеликобактер пилори, екіншісі алкогольді өнімдерді қолдану, дәрілерді көптеп қолданудың нәтижесінде асқазанда осындай эрозиялардың пайда болуына алып келеді. Бұның негізгі клиникалық белгілері қандай? Асқазанның басып, қысылып, түйіп ауру сезімі. Және де асқазанның толып тұрғандай сезім болуы, іштің кебуі, қыжылдау, ауыздан жағымсыз иістің шығуы, және де үлкен дәреттің түсінің өзгеруі, яғни қара қоңыр болып өзгеруінен білуге болады. Нақты бұл эрозиялық гастриттің бар жоғын бұл ФГДС арқылы, яғни зондты жұту арқылы білуімізге болады. Зондты жасау бұрын ең біріншіден адам аш қарынға бару керек. Сол кезде диагностика жақсы болады. Және де бұл егерде сіздерде эрозиялық гастрит анықталатын болса, протокол бойынша бұл хеликобактер қоздыратын болса, онда бұған антибактериальный терапия, яғни антибиотиктер қолданады. Екі антибиотик, ингибитор протонной помпы және висмут препараттары қолданады. Ең негізгі деген осы 4 препаратты қолдану арқылы асқазанның эрозиясын емдеуге болады. Егерде бұл асқазанның эрозиясын емдемесе, бұл язваға апарады, язвадан одан жоғары асқынуларға апарып, тіпті онкологиялық ауруға да алып келеді. Сол үшін өз денсаулығымызға көңіл бөлейік. Сау болыңыздар.